Шиелі Шиелі өлкесінің құрылғанына биыл 95 жыл. Ал осы шырайлы Шиелінің өркендеуіне ұстаздар мен білім ордаларының септігі көп тиетін сен білесің бе? Қоғам қайраткері, мақты математик, ақын, жазушы сынды биік-биік мінберлерден көрініп жүрген шиелілік тұлғалар ең алдымен ұстаз көрген мектептен тәлім алған. Мен үшін жайлы бір мекен бар. Ауласына қадам басқан сәттен ерекше сезімге енетін. Ол Шиелі кентте орналасқан рухани өркениеттің ошағы болған нөмірі 270-ші Ғафур Мұхамеджанов атындағы орта мектеп. Біздің мектеп жаңа заман талабына сай соғылған. Мұнда интерактивті тақта, технология кабинеті, жаратылыстану, химия сынабы, робототехника, дефектолог, психолог кабинеттері жұмыс істейді. Ол ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы, жұртқа тәртіпті мектеп керек, мектепке сайлы мұғалімдер керек. Баланы олша тәрбиелесең ол болмақшы, құлша тәрбиелесең қол болмақшы деп алаш жұртын оқытудың үлгісін жасады. Сол алыптардың ісін қайрат күшін көрсетіп, Гүлзира Есенгелдіқызы мектепке басшылық жасап келеді. Мектеп директоры әрбірімізді өз баласындай бақылап, жайлы мектепте білім алуымызға жағдай жасайды. Менің мектебім, менің мақтанышым. Өсіп келе жатқан ұрпақ адамзаттың болашағы емес пе? Осы нағыз адамды тәрбиелеп шығу жолында киелі шаңырақ жас өрендері тереңдете оқытып қана қоймай, олардың жан-жақты дамуына жағдайлар туғызып, өз бетімен білімін жетілдіруіне жағдай жасап, шығармашылық қабілетін шыңдау, қоғамға бейімдеу, түрлі деңгейдегі мәдени-рухани іс-шараларға белсене атсалысу істеріне де дағдыландырады. Мектебімде оқуға құштар мектеп, мектеп театры, парламент, ұшқыр ой, дебат алаңы, жас қаламгер, еріктілер, үздік сынып, сеткіншектің жеті жарғысы, адал ұрпақ, еңбегі адал жас өрен, аға тайм, әпке тайм атты жобалар белсенді жұмыс жасайды. Мектептен тыс осы жобаларға түрлі іс-шараларға, республика деңгейіндегі семинарлар, жобалар, конференцияларға белсенді қатысамын. Ұлттық құндылықтарға баса мән берген менің мектебімде оқу-тәрбие жұмысының жандануына үлес қосып келе жатқан күштің бірі ата-аналар қауымының белсенділігі дередім. Атап айтар болсам, мектебімде жуырда Бақыт мекені атты орталық ашылды. Бұл орталық мектеп пен ата-ананың арасындағы байланысты нығайтып, бала болашағын бірлесе ақылдасып, оларға жан-жақты жұмыла қолдау көрсету мақсатында өз жұмысын бастады. Сонымен қатар орталық аясында Әке тайм, Әже тайм атты клубтар қосымша іске қосылып, Бақытты отбасы, Әкелер кеңесі, Шеңбер ашық диалог алаңы, Таза мектеп, Бір отбасы бір ағаш, Үздік оқырман, Мен анамын ұрпағымды тербеген атты дәрістер, сайыстар, кеңесу сәттері сынды іс-шаралар өткізіліп, ата-аналар қауымына ұстаздар тарапынан педагогикалық қолдау көрсетіліп, бала өмірін көркейту мен өркендеуіне атсалысуда. Ұлттың рухани байлығы білімінде болса, ұстанар бағыты тәрбиесінде. Ал білімнің сарқылмас көзі мектепте. Ұстаздық жолын таңдаған әрбір жан өз шәкіртінің өзінен оза шауып, әлдеқайда биіктерден көрінуін тілейді. Адамның адамшылығы жақсы ұстаздан басталады деп ұлы ойшыл, данышпан Абай атамыз айтқандай, мектебімдегі білікті ұстаз Сахибекова Жандибі Қалиулла қызының іскерлігі мен балаға деген жанашырлық шеберлігінің нәтижесінде ұлттық құндылықтарымыз бала бойында жаңарып, жаңғырып келеді. Ұстазымыз кәсіби шеберлігінің арқасында ата-баба мұрасын сақтаймыз және көбейтеміз атты бастауыш оқушыларына арналған ғылыми жобаның секциясында бірінші орында және де оқу әдістемелік орталығының ұйымдастырған поэзия әлемі атты шығармашылық республикалық байқауда бірінші орында 2019 жылдың жастар жылына орай ойлан тап интеллектуалды сайысында 7-8 сынып оқушылары арасында екінші орында Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы мен Шиелі ауданының 90 жылдығы мерейтой аясында Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты аса көрнекті жазушы Оразбек Сәрсенбаевтың 80 жылдығына орай өткізілген сұлу сырдың бойындағы Иранбақ атын қандай сүйкімдеді Шиелі атты оқушылар арасындағы аудандық шығарма жазу эссе байқауында үздік деп танылып республика күніне орай ұйымдастырылған сурет байқауында облыстық 3-ші орын иеленсе
театр аясында үздік режиссер Жайдарманнан бірінші орын иеленген. Жақсының жақсылығын айт, нұры тассын демей ме? Осындай ұстаздан тәлім тәрбие алу мен үшін үлкен мақтаныш. Менің мектебімде ұлттық спорт ойындарынан облыс көлемінде бірінші, екінші орынды жеңіп алған жеңімпаздары да бар. Алтын ұя мектебім білім саласындағы 19 жылдық еңбек тәжірибесі мен ұстаздардың ұтымды жобалары мен ұшқыр ойының арқасында әрбір баланың қызығушылығы мен қабілетіне қарай түрлі үйірмелерге баулу арқылы мектеп оқушылары бүгінгі күнге дейін аудандық құқық бұзушылық бойынша есепке алынбаған. Ұлы дана Абай Құнанбаевтың баланы ең әуелі мейір шапағатқа, одан соң ақыл парасатқа, ақырында нағыз пайдалы ғылымға еңбекке баулы деген аталы сөзін ұран еткен менің ұлттық мектебімнің дара жолының кішкене бөлімі осындай.